Шығыс Қазақстанның Зайсан ауданындағы Терісайрақ шекара заставасын кеше тастап кеткен сарбаздар бүгін түсте ұсталды. Олар заставадан 18 шақырым қашықтықтағы Тарбағатай ауданы Жаңаталап елді мекенінен табылған. Астанада журналистерге шұғыл брифинг өткізген Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің басшылары бұл жағдайдың арқан кергендегі оқиғаға еш қатысы жоқ екенін мәлімдеді. Былтыр Шығыс өңірлік басқармасына шақырылған 11 сарбаздың биыл күзде әскердегі мерзімі аяқталуы тиіс болатын. Ал сарбаздар шекарадағы күзетті тастап кеткен сәтте застава бастығы өз күшімен іздеу жұмыстарына кірісіп, бұл жағдайлар туралы лауазымды тұлғаларға кеш хабарлаған. Причина самого наставления части. Қазіргі кезде аталған факт бойынша әскери прокуратура Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 1-ші бөлімі 380-ші бабы мен әскери бөлім қолбасшылығының лауазымды адамдардың қызметтік міндеттерін орындамауы, асыра пайдалануы немесе әрекетсіздігі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Алдын ала деректер бойынша сарбаздардың бөлімді өз еркімен тастап кетуіне жарғылық емес, өзара қарым-қатынас себеп болуы мүмкін.